Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде түскі тақырып, біз өз жұмысымызды бастаймыз. Құрметті көрермен, 30-шы тамыз Қазақстан Республикасының Конституциясы күні. Осыған орай, тәуелсіздігіміздің тірегі ата заң тақырыбы бойынша біз бүгін сұхбат өрбітетін боламыз. Алдымен арнай дайындалған бейне сюжетке назар салыңыздар. Терең тарихы бар даламыздың әр кезеңінде замандаласына ілесіп, уақытпен тіресіп, өркениет шыңына бет бұрған ешкім жоққа шығара алмайды. Көз көрмеген көне заманда Қазақ жазирасында тәртіп болмады деу, бүгінгі зайырлы құқықтық мемлекетіміздің тамырына балта шабумен пара-пар. 17-ші ғасыр Қазақ хандығына жан-жақтан қауіп төнді. Елдің ауыз бірлігі әлсірей бастады. Осы тұста Тәуке хан хандықты нығайтуға күш салды. Ол үшін мықты билік пен бірлікті қамтамасыз ете алатын жаңа заңдар жобасы қажеттігін тудырды. Өзінен бұрынғы хандардың тұсындағы қабылданған Қасым ханның қасқа жолы мен Есім ханның ескі жолын негізге алып, жаңа заң жүйесін жарыққа шығарды. Осылайша Күлтөбенің басында Төле би, Қазбек би, Әйтеке билер бас қосып, Тәуке ханның жеті жарғысы деген атауға ие болған заңдар жиынтығын қабылдады. Бұл заң сол замандағы қазақ қоғамының мүддесінен шыға білді. Жылдар жылжып, ғасыр аунап, тәуелсіздігіміз басымызға бақ болып қонған шақта мемлекеттік бір тұтастығымызды айқындайтын құжатымыз қабылданды. Осылайша жасампаздықтың жаңылмас жарғысы болған Конституция біздің барша жарқын істеріміздің қайнар бастауына айналды. Негізгі заң Қазақстанның сыртқы саясатының басты қағидаттарын теңдестірушілікті, салихалықты, көп векторлықты орнықтырды. Тәуелсіздігіміздің тірегі ата заң. Дәл осы тақырып бойынша біз бүгін сұхбат өрбітетін боламыз. Құрметті көрермен, біздің байланыс нөміріміз 30-30-08. Хабарласыңыздар және төменде көрсетілген WhatsApp желісіне өздеріңіздің хаттарыңызды, пікірлеріңізді, құттықтау тілектеріңізді жолдасаңыздар болады. Мархабат. Ендеше осы тақырып аясында сұхбаттасуға келген қонағымызды таныстыра кетейін. Жас Отан жастар қанаты Маңғыстау облыстық филиалының төрағасы Наурызбек Маңдатов. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Мереке құтты болсын. Бәрімізге. Енді алда мереке келе жатыр. Мерекелік көңіл күй қалай жалпы? Өте жақсы. Енді қазіргі карантиндік шектеулер болмаса, бірақ мерекенің не себебі сезіледі. Бұл енді жалпы қазаққа бүркімізді аспанға атып қуанатын ұлық мереке деп айтуымызға болады ғой. Иә. Енді осы орайда Қазақстан Республикасының Конституциясының қазіргі қоғамда қолданысы және маңыздылығы қандай деп алғашқы сұрақты бастағым келіп отыр. Жалпы енді Қазақстан Республикасының 30 бәріміз білеміз, 30-шы тамыз бұл біздің ата заңымыздың күні, Конституция күні. Бұл мереке негізінен ерекше мерекелердің бірі, мемлекеттік мерекенің қатарына қосылғандықтан, бірақ біз бұл мерекенің өз деңгейінде қазіргі уақытта өз деңгейінде тойлануы мен қабылдануын жақсы қабылдамаймыз. Олай деп айтатын себебіміз, тек біз бұл күні, 30-шы тамыз күні, тек қана осы конституциядағы өзгерістер мен жаңа талаптар жөнінде конференциялар, шағын дүниелерді өткіземіз де, бірақ мерекенің мән мағынасын терең түсіне алмаймыз. Бұл біздің басты құжатымыз, мемлекет қылып қалыптастырып тұрған құралдың бірі осы біздің конституциямыз. Өздеріңіз білесіздер, бұрынғы Қазақ тарихын қарасақ та, Тәуке ханның жеті жарғысы, Қасым ханның жаңағы қасқа жол секілді дала заңдарының өзі де сол уақыттағы мемлекет қолып қалыптасуына үлкен несін септігін тегізген. Сол секілді біздің ата заңымызда осы мемлекет қолып қалыптасуына бірден бір үлес қосып тұрған құрал. Енді мына әлеуметтік желілерді, жалпы мына телеканалдарды, немесе өзім осы бір-екі жыл бұрын Түркия мемлекетінде сапарда болған уақытта түріктердің патриоттылығына бас егем. Олардың, мен сол уақыттағы сайлау, президенттік сайлауға барғам, сол президенттік сайлаудың өзінде оларды өздерінің жаңағы туларын, үйлерінің жаңағы нелеріне дейін іліп қойып, балкондарына дейін іліп қойып, бұдан қала берді, көшеде құшақтап. Сол секілді бізде де осы 30-шы тамыз күні өзіміздің көк туымызды далаға алып шығып,
жаңа патриоттық сезімімізді оятатын, одан қала берді, сол күні ата заңымыз ұлықтайтын, сондай бір көріністерін болғанын қалаймыз. Енді тарихқа көз жүгіртсек, біздің тәуелсіздік алғаннан кейінгі ата заңымыз екі мәрте қолданысқа енгізілді. Ол бірінші 93 жылы және 95 жылы. 93 жылғы ата заңымыз бұл жерде тек қана биліктің жаңағы негізгі шешуші күші парламентке рөлді көп аударса, 95 жылы референдумның негізінде жаңағы президенттік өкілеттілік қайта берілді. Яғни бүткіл конституциямызды референдумның халықтық дауыс берудің арқасында парламентті бекітудің арқасында бекітетін құжат қой ол. Сондықтан 95 жылы референдумға салынып 93 жылы конституцияға өзгерістер енгізіліп 9 бап 98 бөлімнен тұратын конституция қазір қолданыста. Бірақ конституцияның қазіргі қолданыстағы құжаты ол екі мәрте өзгеріске ұшырады 2011 және 2017 жылы. Ол жылдардың ішінде негізі ол ата заң конституциямыз біздің құжат болғанымен енді қазір заман өзгеріп жатыр, сыртқы саясат өзгеріп жатыр, ішкі саясат өзгеріп жатыр, биліктің өзінде бірнеше өзгерістер болып жатыр. Сондықтан құжаттың да өзгеретін уақыты болғандықтан 2011 және 2017 жылы біздің президентіміз арнайы сондай шешім қабылдап, жарлыққа қол қойып, конституциялық реформада жұмысшы тобын құру арқылы конституцияға өзгерістер енгізді. Түсінікті. Енді жаңа өзіңіз бір сөзіңізді айттыңыз ғой, біз көбіне көп осы мерекенің негізгі мән-жайын қатты түсіне бермейміз. Осы орайда жалпы енді 50 жылда ел жаңа деп жатамыз. Қазіргі ұрпақта осы патриоттық сезімді ояту үшін жалпы қандай да бір жұмыстар жасалып жатыр ма, немесе осы мерекені ұғындыру мақсатында не істесек болады жалпы? Енді қазір өз басымның жеке басымның негізгі міндетім жастар саясаты болғаннан кейін Жас Отан жастар қанатының төрағасы қызметіне 3 айдан астам уақыт болды келіп тағайындалғаныма. Білесіздер, біз Нұр Отан партиясының жанында жастар қанатымыз. Біз көбінесе осы партияның ішінде болып жатқан өзгерістерге лайықты және партияның саяси докторатурасында қабылданған межелерге жету бойынша жұмыстар атқарамыз. Бірақ жастар саясат саласындағы барлық ұйымдармен, жастар ресурстық орталықтармен, жалпы мемлекеттік органдармен үнемі байланыстамыз. Енді біз бұл жерде мерекенің дұрыс тойланбай жатырғандығын деп айтпауымыз керек. Енді бірақ мерекенің мән мағынасының толық ашылмауында деп айтуымыз керек. Енді қазір жастарымыз өте патриотты, өз елін сүйетін ұлтжанды жастар өсіп келе жатыр. Енді алдағы бір 4-5 жылдың көлемінде, одан қала берді 10 жылдың көлемінде қазір енді бәріміз байқап отырмыз ғой, саясатта да билікте де өзгерістер орын алып жатыр ғой. Мысалға біздің партияда қазір сайлау алды праймерз болып жатыр, сайлау алды бағдарлама, партияішілік, соның барлығы бұл қазіргі заманның өзгеріп жатырғандығын және біздің соған лайықты келуіміздің, жаңағы сол заманға қарай біздің де дайын болуымыздың несінде болып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, алдағы бір 4-5 жылдың көлемінде бұл мерекенің де мәні, мағынасы зор болып көрінер. Алдағы уақытта да біздің жастарымыз, менің замандастарым, менің жерлестерім бұл мерекенің тойлаудың да жаңағы ерекше екенін, конституциямыздың ерекше құжат екендігін сезінер деп ойлаймын. Бәріміз де осы тілекке қосыламыз. Және осы орайда алғашқы WhatsApp желісіне келіп түскен хаттар легі бар екен, құттықтаулар легі, оқи кетейін. Барлық қазақстандықтарды 30 тамыз конституция күнімен құттықтай отырып, мықты денсаулық, бейбіт тұрмыс, тұрақтылық тілеймін, береке бірлігіміз мәңгілік болғай дейді. Және бұл күн бізді рухтандырып, Қазақстанды одан әрі дамытуға шабыт беріп, жаңа мүмкіндіктер сыйласын. Осы мереке күні елімізге азаматтық көзқарас, еркіндігін таңдау мүмкіндігі және бейбіт өмірді тілеймін. Отбасыларыңызға аман саулық, бақыт, түсінушілік, сенім мен отанымыз Қазақстан Республикасына жарық, жақсы болашақ тілеймін деп өздерінің тілектерін білдіріп жатыр. Көп рахмет, құрметті көрермен. Ал біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді жаңа сюжеттен де көрдік қой, әрден қозғалды сөз. Осы жалпы әрге ойысақ, Тәуке ханның тұсында қабылданған заңдар жиынтығы 7 жарғы. Сол дала парламентінің маңызды тектерін бүгінгі ата заңымыздан қаншалықты байқауға болады? Сол дала заңы мен қазіргі ата заңымыздың үндестіктері бар ма жалпы? Енді бұрынғы жаңа Тәуке ханның 7 жарғасындағы әрбір жер дауы, жесір дауы секілді көрсетілген 7 ненің міндеттің дәл біздің қазіргі конституциямызда дәлме-дәл көшірмесі болмауы мүмкін. Үндестігі дәлме-дәл несі көрсетілмеуі мүмкін. Бірақ қай құжат болсын, қай ата заң болсын, оның
бірден бір күші, біздің өзіміздің конституциямыздың ішінде көрсетілген биліктің бірден бір бастау көзі ол халық. Сол уақыттағы Тәуке ханның жеті жарғысы да, сол замандағы, сол уақыттағы тұрғындардың, сол уақыттағы жаңағы біздің ата-бабаларымыздың құқығын қорғады. Біздің қазіргі ата заңымыз да сол, осы жаңағы биліктің бірден бір қайнар көзі халықтың құқығын қорғап отыр. Сондықтан бұл жерде дала заңы мен қазіргі ата заңымыздың екеуінің үндестігінде де үндестігі бұл адам құқығын, адамның бостандығы, оның жаңағы қызметке араласуы, оның жаңағы өзінің діни ұстанымы, саяси көзқарасы, соның барлығы осы ата заңның ішінде екеуінің арасында үндестік болуы мүмкін. Бірақ енді бұрынғының дала заңының сол уақыттағы күші қазіргі мен салыстырғанда, енді сол уақытта қазіргідей бәсекеге қабілет заман болған жоқ қой, сол уақытта Тәуке ханның жеті жарғысының күші ерекше болған. Оны тарихтан көз қарап көруге болады. Сол уақыттағы жаңағы билердің шешімдері, соттар жаңағы шешімдерге оған қарсы шығу ол уақытта болмаған. Бірақ қазіргі конституциямызда ондай мүмкіндіктердің берілгендігін байқауға болады. Мысалға жаңағы соттың шешіміне келіспесеңіз, онда сіз жаңағы қайта апелляциялық сотқа шағым бере аласыз, одан қала берді, одан келіспесеңіз жоғарғы сотқа өзіңіздің құқығыңызды қорғауыңызға болады. Сондықтан бұның барлығы да ата заңымыз болсын, жаңағы Тәуке ханның жеті жарғысы болсын, Қасым хан, соның барлығы да адам құқығын қорғауында үндестік бар деп айтуға болады. Түсінікті. Енді мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы тәуелсіз елдің тұңғыш конституциясының жобасын жасауда қойылған міндеттер қазіргі таңда орындалып жатыр ма? Енді бүгінгі ата заңымыз, конституциямыздың негізгі осы конституцияның ішіндегі жаңағы өзгерістер, реформалар, одан қала берді қазіргі конституцияның рөлі, ол тақырыптарда менен көрі көбінесе құқық қорғау саласының, осы заң саласында қызмет жасап жүрген, осы реформаның ішінде қайнап жүрген мамандар менен көрі әлденеше тереңірек түсіндіріп береді. Бірақ мен өзімнің жеке бас көзқарасымды айтатын болсам, қазіргі біздің 95-ші жылы қабылданған конституциямызға екі рет өзгерістің енгізілуі 2011-2017 жылы мүмкін конституциямызға өзгерістердің керек екендігін көрсетіп тұрған болар. Мүмкін алдағы уақытта да біз конституциямызға өзгеріс енгізуіміз мүмкін. Ол енді құжат қой, құжат бір рет жасақталынып, реформамен талқыланғаннан кейін, жұмысшы тобының шешім қабылданғаннан кейін ол өзгеріске ұшырауы мүмкін, заман өзгеруі мүмкін, саясат өзгеруі мүмкін, сондықтан билік өзгеруі мүмкін, халықтың құқықтарының жаңағы сауаттылығы жоғарылауы мүмкін, реформадағы кейбір жаңағы заңдардың өзгерістеріне қайтадан не беруі мүмкін. Сондықтан мен ойлаймын, екеуінің арасындағы өзгеріс мүмкін алдағы уақытта да қажет етуі болуы мүмкін. Рахмет. Енді осы орайдан әңгімемізге сәл үтір қоя тұрайық. Керемет бір жастардың жаңа өзіңіз айтқандай патриоттық рухын көтеретін бір керемет бейнебаян тамашалайық. Содан соң әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Құрметті көрермен, біздің арнадан алыстамаңыздар. Жинал дегені көк тудың желбір
маған керегі, көк тудың желбірегені. Құрметті көрермен, жаңа бейнебаяннан тамашалағандай көк туымыз әрдайым биікте желбіресін, еліміздің аспаны ашық болсын, бұлт төнбесін деп біз тілек білдіреміз, Конституция күні құтты болсын. Енді осы орайда WhatsApp желісіне келіп түскен бір хат бар, соны оқи кетейін. Алдағы келе жатырған 30-шы тамыз Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. 30-шы тамыз күні Конституцияда концерт бола ма екен дейді. Жалпы, бұл мерекеге байланысты қандай да бір шаралар жалпы жоспарда бар ма? Біздің өзіміздің Жас Отан жастар қанатын тарапынан қазіргі уақытта дәл осы бүгінгі күнгі мерекеге лайықты іс-шарамыз жоқ. Себебі бізде қазір Нұр Отан партиясында партияішілік сайлау праймериз болып жатыр. Қазіргі уақытта бүгін кандидаттарды қабылдаудың соңғы күні. Алдағы уақытта біз осы кандидаттармен жұмыс жүргізу, үгіт насихат жұмыстарына дайындық секілді жұмыстар жүргізетін боламыз. Сондықтан қазіргі біздің жоспарымызда, бірақ жоспарымызда бүгінгі осы Конституция күніне арналған іс-шаралар жоқ. Бірақ мемлекеттік орган тарапынан, мына біздегі облыстағы басқармалардың тарапынан, қала мен аудандардағы басқармалардың тарапынан бүгінгі күнге арналған өздерінің іс-шаралары бар. Бірақ қазір өздеріңіз білесіздер, пандемияға байланысты, карантиндік шектеулерге байланысты, үлкен жаңағы өте көп шамадағы тұрғындардың жиналуына шектеу қойылғандықтан концерттердің болмауы мүмкін. Оны алдағы уақытта әлеуметтік желілерде жариялайтын болар, бірақ барлық мемлекеттік телеарналарда, барлық жаңа бұқаралық ақпарат құралдарында осы мерекеге байланысты мерекелік шаралар өтеді. Онлайн одан қалай берді осы мәдениет басқарма, біздің Маңғыстау осы мәдениет басқармасының Facebook әлеуметтік желісінде, YouTube желісінде өздерінің онлайн каналдары бар, сол каналдарда онлайн концерттері болады. Және осы конституцияға байланысты осы құқық қорғау саласының ардагерлерінің құттықтауы, жастардың құттықтауы секілді шаралар өткізіледі, бірақ жаңағы пандемияның кесірінен үлкен-үлкен шамадағы жаңағы мерекелік концерттер нелердің өтпеуі мүмкін. Облыстық деңгейде, қалалық деңгейде өтпеуі мүмкін, бірақ әр мекеме өз тарапынан өткізе беруіне болады. Онлайн арқылы және қашықтықтан не арқылы өткізуіне болады. Түсінікті. Енді жоғарыда өзіңіз айта кеттіңіз ғой, жыл сайын дәстүрлі түрде елімізде Конституция күніне арналған халықаралық конференциялар өтіп тұрады. Жалпы бұл конференциялар не үшін керек? Бірінші, мына мәселеге баса назар аудару керек. Көп адамның түсінігінде конференциялар, дөңгелек үстелдер,
жұмысшы топының отырыстары, одан қала берді жаңағы семинар, тренингтердің барлығы бостан босқа зая кетіп жатырған шаралар деп түсінеді көп адам. Біз бұл пікірден арылуымыз керек. Өйткен себебі әрбір болатын конференция, әрбір болатын талқылау, әрбір болатын жұмысшы топтарының отырыстары бұл алға қойылған миссияға жетудің құралы. Сол конференцияларда осы конституциямыздың қазіргі бүгінгі күні, бүгінгі күндегі оның деңгейі, бүгінгі күндегі сол жаңағы конституциямыздың басқа әлемдік конституцияларымен салыстырғандағы құжаттың дәлме-дәл ма, сол заманға лайықтылығы ма, соның барлығын көрсетіп отырады конституциямыз. Сондықтан осы конференцияларда, жыл сайын өтетін конференцияларда осы конституциямыздың алдағы жаңағы межесі, алдағы қоятын жоспары сол жерде талқыланады. Конституцияда өзгерістер талқыланады, ол жерде осы заң саласының мамандарының өздерінің ұсынымдары енгізеді конституцияға. Содан кейін қала берді сол конференциялардағы бекітілген шешімдер, сол конференцияда қабылданған шешімдер, жаңағы соның барлығы жоғарғы органдарға жолданатын болады. Енді біз жаңа өзіміз көріп отырмыз тарихтан 2011-2017 жылдардағы конституциядағы өзгерістер мүмкін осы конференциялардағы талқылаулардан шыққан болар. Оны сол конференцияларда қабылданған шешімдердің әсер етуінен болар. Сондықтан осы конференциялардың болуы осы біздің конституциямыздың одан әрмен мықты құжат болып қалыптасуына өзінің әсерін тигізеді. Сондықтан конференциялардың өту орынды, мен оған жаңағы болуына қарсы емеспін. Және де осы конференциялар талқыланатын мәселелер одан әрмен іске асып жатса, онда жаңағы жақсы болғаны. Құбауып дейсіз. Иә. Түсінікті. Енді жоғарыда біз жалпы дала заңы мен қазіргі ата заңның үндестігін айта кеттіңіз ғой. Осы орайда мен былай сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы өзге де озық мемлекеттер ондағы заң жүйелерімен салыстырмалы түрде қарағанда біздің Қазақстанмен қандай да бір ұқсастықтар немесе айырмашылықтар, үндестіктер бар ма? Енді барлық ата заң, барлық конституцияның ішінде жаңағы кездесетін сөйлем бе, сөз бе, оның барлық көрсететіні ол жаңағы мен мана өзі сөзімнің басында айтып өткенде биліктің бастар көзі халық. Барлық конституцияның ішіндегі үндестік те, барлық конституцияда кездесетін жаңағы қойылған міндет те ол халықтың құқығын қорғау. Енді әлемдік конституциялардың барлығымен танысып көре қойған жоқпын, бірақ мына жаңалықтардан оқып көріп жүргенімізде осыдан 1-2 жыл бұрын біздің конституциямыз 50 мемлекеттің ішінде ең жаңағы үздік деп танылған. Сондықтан ол барлық конституциялардың ішінде де бір-бірімен үндестік болады. Ол барлық конституцияның да алға қойған міндет миссиясы да сол, ол осы мемлекеттің қалыптасуына қойылған құжат қой. Сондықтан ол құжат бір-біріне жаңағы сәйкес, бір-біріне ұқсастықтар болады. Сондықтан енді бетіп қарап, бөліп қарап, дәлме-дәл мысалға осы Ресей Федерациясының конституциясында осындай, не біздің конституцияда кездеседі деп оны айта алмаймын, бірақ арасында үндестік бар. Нақты бір дәл келетін баптар болмаса да жалпы үндестік, иә, ұқсастық болады. Себебі барлық конституцияның міндеті адам құқығы. Иә, адам құқығы, оның бостандығы. Енді осы орайда WhatsApp желісіне тағы да келіп түскен құттықтау хатымыз бар екен. Сіздерді еліміздің ең маңызды мерекесі Конституция күнімен құттықтаймын. Осыдан 25 жыл бұрын, тамыздың 30-ында Қазақстан халқы тарихи шешім қабылдап, еліміздің конституциясы бекітілді. Осындай аз уақыт ішінде Қазақстанның ата заңы өзінің заман талабына лайықты екенін дәлелдеді дейді. Жаңа сіздің сөзіңізге де пара-пар келіп отыр. Енді осы құттықтаудан кейін біз қала тұрғындарының құттықтау тілегіне де кезек берейік. Құрметті көрермен, біздің арнадан алыстамаңыздар. Поздравляю свою страну, всех своих друзей, отечественников с этим праздником. Желаю нам хорошего будущего. Думаю, что мы его не потеряем еще. Ата заңымызды енді келіп құтты болсын. Еліміз, халқымыз аман болсын. Тыныштық болсын. Енді осы Қазақстан халқын бәрін құттықтаймын. Мына ата заңымызбен. Ата бабамыз айтып кеткен, ата бабамыз айтып кеткен дейді ғой. Сол заңмен жүрсек ешқандай іштеңе болмайды, бәрі жақсы болады. Құтты болсын. Еліміз аман болсын, халқымыз тыныш болсын. Мына еліміздегі зобалаң дерт кетсін. Қазақ халқы бақытты болсын.
құрметті көрермен, алда келе жатырған 30-шы тамыз Қазақстан Республикасының конституциясы күні құтты болсын. Біз өз жұмысымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз тәуелсіздіктің тірегі ата заң. Және біз тікелей эфирде екенімізді тағы да бір мәрте естеріңізге сала кетейін. Біздің байланыс нөміріміз 30-30-08. Хабарласып құттықтауларыңызды немесе пікірлеріңіз болса айтсаңыз болады. Біздің WhatsApp желімізде сіздер үшін жұмысын жасап отыр. Төменде көрсетілген WhatsApp желісіне өзіңіздің хаттарыңызды, пікірлеріңізді жолдай беріңіздер, құрметті көрермен. Ал біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Енді сізді жалпы Жас Отан жастар қанаты Маңғыстау облысы филиалының төрағасы ретінде шақырып отырмыз ғой. Жалпы қазір жастарда қандай өзгешеліктер болады? Қандай мақсаттар қойылды? Осы конституцияға байланысты, конституция күніне байланысты жастарда қандай жобалар, міндеттер қойылды? Жалпы Жас Отан жастар қанаты қазір уақытта 2025 жылға арналған жастар отанға бағдарламасын, жастар бағдарламасын дайындау, жастар бағдарламасын талқылау, жастар бағдарламасының ішінде көрсетілген жол картасы секілді жұмыстар жүргізіп жатыр. Ол туралы, осы жастар отанға бағдарламасы туралы jasotan.kz сайтына кіріп, жастар отанға бағдарламасымен танысуға болады. Ол жерде 5 арнайы бөлім көрсетілген. Жалпы Жас Отан жастар қанаты бұл Нұр Отан партиясы жанындағы жастар қанаты болғаннан кейін біз көбінесе осы партияның саяси міндеттеріне байланысты жұмыстар атқарамыз. Бірақ енді Жас Отан болғаннан кейін жастардың құқығын осы күнге дейін қорғап келдік. Бізге де биыл 20 жыл Жас Отан жастар қанатына да біздің мерекелі жылымыз. Бірақ мына қазіргі пандемияға байланысты біз бұл мерекені кейінге шегердік. Алдағы келер жылдың еншісінде кереңірек тойлайтын боламыз. Енді бұл Жас Отанда жастар ұйымдарының ішіндегі ең көш бастап тұрған ұйымдардың бірі. Оны кез келген жас айта алады Жас Отанды. Себебі біздің Жас Отан жастар қанатының барлық аудан мен қалаларда бөлімшелеріміз, одан қала берді жоғарғы арнаулы оқу орындарында бөлімшелеріміз жұмыс жасайды. Енді жастар отанға бағдарламасына қарай ауысатын болсақ, бұл бұрында да біздің Жас Отан жастар қанатында жастар отанға бағдарламасы болды. Енді сол бағдарламаға өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Жаңа мен айттым, jasotan.kz сайтына кіріп, кез келген жас осы бағдарламамен танысып, бағдарламаға қатысты өздерінің ұсыныстарын, пікірлерін білдірулеріне болады. Бұл бағдарлама жастардың 5 басым бағыт бойынша алдағы 5 жылға қойылған жоспар ғой. Енді тек қана бұл бағдарлама ғана болмайды. Бағдарламамен қоса жол картасы болады. Осыдан бір апта бұрын біз бағдарламаның жол картасын дайындадық. Бұрын бағдарлама республика көлемінде тек қана бір тезисте дайындалатын болса, қазір бағдарламамен қоса жол картасы дайындалып жатыр. Жол картасы әрбір осы Маңғыстау облысы бойынша облысқа бір жол картасы, қала мен аудандарға бөлек бір-бірден. Мысалға Түпқараған ауданына, Мұнайлы ауданына, Қарақия ауданына жол картасы бір-бірден дайындалынған. Ол жол картасында алдағы жастар саясатындағы 5 жылдық атқаратын негізгі мақсат пен міндеттер көрсетілген. Сондықтан осы бағдарламамыз қазіргі уақытта талқылауда. 42 айының 26-сына дейін жастар отанға бағдарламасы талқылайды. Қазіргі жоспар бойынша 26-сында деп отырмыз. Енді біздің орталық аппараттың шешімі бойынша Жас Отан жастар қанатының съезі бар. Онлайн бейнеконференция неде өткізілетін, оған елбасының қатысуы қазір жоспарлануда. Сол осы съезде, Жас Отан жастар қанатының съезінде осы жастар отанға бағдарламасы бекітіледі. Бекітілгеннен кейін ол осы мемлекеттік органға алдағы жұмыс жасауына беріледі. Енді қай бір бағдарлама болсын, оның ішінде көрсетілетін негізгі құқығымыз ол жастардың құқығы. Жастардың құқығын қорғау, оның жұмысқа орналасуына, одан қала берді оның денсаулығына, білім алуына, азаматтық ұстанымына, белсенділігіне байланысты. Сондықтан қазіргі жастар отанға бағдарламасы болсын, мына біздің ата заңымыз халықтың құқығын қорғау болатын болса, ал біздің Жас Отанның жұмысы осы жастардың құқығын қорғау. Біз бірақ осы бағдарламаларға сүйене отырып, осындай құжаттарға сүйене отырып жұмыс жасайтын боламыз. Түсінікті. Енді осы орайда хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, тілдесіп көрейік. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, айта беріңіз. Қайырлы күн. Мынау келіп отырған қонақтарды, жалпы елімізді алдағы мерекемен құттықтайын деп едім. Рахмет. Еліміздің іргесі бүтін болсын. Нұр Отанның да 20 жылдық мерекесі құтты болсын. Індет жойылып, бүкіл еліміз тыныштықта, амандықта өмір сүрсін деген келеді. Сұрағым жоқ, құттықтайын дегенмін. Көп рахмет лебізіңізге, құрметті көрермен. Енді мен сұрағымды былай қойғым келіп отыр. Енді сіз жастармен жалпы тығыз жұмыстасыз, тығыз байланыстасыз. Жалпы қазіргі жастардың, мынау өзіңіз жоғарыда айта кеткендей, патриоттық деңгейі қандай?
қазіргі жастардың патриоттық деңгейі өте жоғары. Қазір мен еліме не беремін деп, елім маған не береді деп емес, мен еліме не беремін деп тұрған жастар өте көп. Енді өздеріңіз білесіздер, мына пандемияның кезінде біздің жастарымыз қандай белсенді болды. Жастарымыз бар, волонтерларымыз бар. Жалпы біз вирустың, әрине вирустың кесірінен қаншама атпалды азаматтарымыз неден өтіп кетті, әрине өкінішті, бірақ вирустың жақсы жағын қарайтын болсақ, біз бір екенімізді білдік осы вирустың арқасында, осы карантиннің арқасында, осы пандемияның арқасында. Ауыз біршілігіміз бір екенімізді өздеріңіз әлеуметтік желіден көрген боларсыздар. Мысалға біздің 26 шағын ауданда науқастарға баллондарды тасуда волонтерлардың еңбегі, одан қала берді қала мен аудандардағы волонтерлардың еңбегі, дәрігерлердің күнбе-күн 24 сағат қызметте болуы, мемлекеттік органдардың сол дәрігерлерге жағдайының жасауы, біздің партиямыздың осы жаңағы дәрігерлерге деген қамқорлығы, оның құқықтарын қорғауы, халықтың ауыз біршілігінің бір екендігін осы вирус бізге көрсетіп берді. Және де вирус тағы бір нәрсені мойындады. Біздің осыдан да үлкен алып жаңағы, енді Құдай сақтасын, үлкен бір апаттардың, үлкен бір жаңағы болған жағдайда біз сол қиындықтардан оңай шығатынымызды көрсетті. Әрине енді ол қоғам болғаннан кейін әртүрлі мәселе болады, әртүрлі қиындықтар болады, бірақ осы вирус бізге осы жағынан көрсетті. Сол енді жаңағы 26 шағын аудандағы науқастарға газ баллондарды жеткізу, баллондарды жеткізу, одан қала берді сол 26 шағын ауданда волонтерлардың еңбегі. Мысалға біздің Маңғыстау облыстық волонтерлар корпусы Мақаш Бекенұлы бастаған сол ауруханада бір апта немесе 10 күн болу керек, мен нақты ұмытып қалып отырмын, 10 күн болу керек сол аурухананың ішінде жаңағы науқастарға келген киім кешегін, дәрі дәрмегін жеткізіп беру. Мен де сол жаңағы 26 шағын ауданның ішінде бір күн жүрдім, науқастарға жаңағы нелерді жеткізіп волонтер ретінде қызметін атқардық. Одан кейін біздің Ақтау қаласында қонақ үйлерге дәрігерлерді орналасып, сол дәрігерлерге жаңағы жеміс жидектер, иммунитетін көтеруге сүт өнімдерін жеткізу секілді жұмыстарды атқардық. Облыстық ауруханаға керекті құралдарды жеткіздік, 1 миллион теңге көлемінде тұратын. Одан қала берді өзімнің туған ауылым Порчешен қаласына оттегі концентрат аппаратын алып бердім, науқастарға қажет дәрілерді алып бердік. Карантин басталған уақытта тұрғындарға жаңағы қашықтықтың оқу болып мәселе туындады, ұялы телефон жетіспеді әлеуметтік төмен отбасыларға, жаңағы ноутбуктар керек болды, сол нәрселерді жеткіздік. Және де осы уақыттардағы барлығы, біз тек қана оның барлығы біздің осы жастарымыздың белсенді болуы, жаңағы елін ұлтын сүюі, жаңағы ұлтты сүю, ұлтына деген ел жандылық, патриоттық сезімдері осы пандемияның кезінде ерекше, көрсетілді, көрінді, ерекше көрініс табылды. Сондықтан қазіргі жастарымыз өте патриотты, қазіргі жастарымыз елімді, елімізді одан әрмен мәңгілік ел болып қалыптасуына ықпал еткісі келетіндерін, өздерінің жаңағы осы елдің дамуына үлес қосқысы келетіндерін көрсетіп жатыр. Сондықтан біз қазіргі жастарды патриот емес деп айта алмаймыз, әрине олай айтуымыз орынсыз, қазіргі жастарымыз өте патриотты. Бірақ қазіргі жастарымызда мүмкін құқықтық сауаттылықтарын төмен болуы секілді кейбір нелердің орын алуы мүмкін, бірақ қазір жастарымыз патриотты, оған мен 100% келісемін. Енді осы конституция төңірегінде қазіргі жастар өздерінің міндетін жалпы толыққанды атқарып жүр ма? Толыққанды атқарып жүр. Енді бес бармақ бірдей емес. Оның барлығы толыққанды атқарып жүр деп айта алмаймыз. Кейбір жастарымыз бар, енді мына тазалық сақтамайтын, Ақтау қаласында қоғамдық орындарда, әсіресе теңіз жағалауындағы жаңағы нысандарды бүлдіру, қоғамдық орындарда жаңағы қоқыстар тастау секілді, сондай жастардың ішінде де сондай кері түсінікте жүрген жастарымыз бар. Оны жаңағы айтпай кету орынсыз, бірақ бір 100%-дің 70-80% елім деп шырылдап жүрген жастар деп айтсақ, бір 20-15% осындай жаңағы кері не пікірде жүрген жастарымыз. Бірақ енді жастар саясаты алдағы уақытта одандармен жұмыс жасаса, жастардың жаңағы заман талабына сай, жастардың сұранысын біз қанағаттандыратын болсақ, жастардың тәрбиесін одандармен жалғастыратын болсақ, біздің жастар тәрбиелеуде аға апаларымыздың үлесі, мына бұрынғы жаңағы ардагер жаңағы ақсақалдарымыздың ақылы,
сондай болатын болса, мүмкін осындай жастарымыздың саны азаяр ма еді дегенде ойымыз бар. Сондықтан тек қана жастар тәрбиелеу жастардың өзінің міндеті емес, басқа да осындай үлкен жаңағы аға тұлғалардың да үлесі болар еді деп айта аламын. Енді я үлкен кісілермен, жоғарғы буынмен сөйлесе қалсақ, қазір заман жақсарып келе жатыр, тәрбие жақсарып келе жатыр, жастар да жақсы жаққа бет бұрып келе жатыр деп өздерінің оң пікірлерін айтып жатады. Енді көш жүре түзеледі, уақыт өткеннен кейін жаңа сіз айтып отырған 20% өзінің оң жағына бұрылады деген біз үміттеміз. Енді осы орайда тағы да әріптестерінің дайындаған бір бейне сюжеті бар екен, соны тамашалайық, содан соң әңгімемізді әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Отызыншы тамыз Қазақстан Республикасының ата заңы күні. Қазіргі конституция жалпы халықтық референдум негізінде 1995 жылдың 30 тамызында қабылданып, 5 қыркүйекте күшіне енді. Ата заңымыз 9 тарау мен 98 баптан тұрады. Конституция заң шығарушы, атқарушы және сот билігін белгілеп, олардың құзыретімен өзара әрекет етуін заң тұрғысынан айқындайды. Мемлекеттік лауазымды тұлғалар мен қарапайым азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын бұзуға жол бермейді. Ата заң Қазақстан Республикасының демократиялық мемлекет деп жариялайды. Конституцияның 3-ші бабы 1-ші тармағында мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық делінген. Халық өз билігін тікелей республикалық референдум және сайлау арқылы жүзеге асырады. Сонымен бірге билік жүргізуді мемлекеттік органдарға тапсырады. Халықтың еркіндігін айшықтайтын бұл құжат өзінің нормалары мен қағидаларымен ғана емес, бекітілген идеялар арқылы да қоғам мен мемлекетті өркениетті дамыған елдердің қатарына жетелейді. Сол себепті басты міндет жеке тұлғалардың, қоғамдық ұйымдардың және мемлекеттік орган республика конституциясына деген дәстүрлі құрметін дамыту. Конституцияның қабылданған күні мемлекеттік мереке. Құрметті көрермен, біз сұхбатымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Конституция күні құтты болсын деп тағы да бір көрермендерден WhatsApp желісіне келіп түскен хаттар бар. Енді оның барлығын оқи беруге уақытымызда жетіңкіремей отыр. Сондықтан барлығының тілегі бір, жүрегі бір. Еліміз аман болсын дейді, жұртымыз тыныш болсын дейді. Әлбетте, біз Құдайдан тек қана сон тілейміз, ата заңымыз бар болса, біз соған бас исек, заңға жүгінсек, біздің де болашағымыз жарқын болады. Енді осы орайда мен мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы, халық қазіргі таңда осы конституцияға қаншалықты жауапкершілігін танытып жатыр деген сияқты бір сұраққа. Жалпы, мынандай сөз бар ғой, тәртіпке бағынған ер құл болмайды деген. Енді ол бәрін мысалға осы пандемияның кезінде мына Корея елдеріндегі тәртіптің жоғарғы болуы, жаңағы мықты болуы, әрбір азаматтың жаңағы бетперде киіп жүруі, одан қала берді жаңағы қорғаныш құралдарын пайдалану жүруінде олар вирусты өте сәтті меңгерген. Содан қала берді мына әлемдегі басқа мемлекеттермен салыстыратын болсақ, басқа мемлекеттерінде жаңағы сол мемлекетте тұратын тұрғындардың, сол мемлекеттегі халықтың сол жаңа вирустан қорғануына байланысты этиканы жаңа сақтағандығын, арақашықтық сақтауды, жаңа маска тағып жүруді, сондайды біз желілерден, жаңағы телеканалдардан көріп біліп жүрміз. Бірақ біздің немен салыстырған уақытта, біздің мемлекеттен салыстырған уақытта әлде де біздің кейбір жаңағы жерлестеріміздің бар екендігін байқауымызға болады. Жаңағы маска тақпай жүруі, арақашықтықты сақтамауы секілді карантиндік талаптарды бұзып жүргендігін байқауымызға болады. Сондықтан енді қалай болғанда да біз тәртіпке бағынсақ қана мықты ел болатынымыз, тәртіпке бағынсақ қана осы бір жаңағы вирустан, одан қала берді қиындықтардан тез шығатынымызды, тез шығатынымызға сенім мол. Сондықтан мен айталам, осы жаңа конституциядағы барлық көрсетілген құқықтар, барлық қойылған талаптардың барлығын орындау, ол тікелей осы халыққа байланысты. Ол халық, егер оны халық оны жаңағындай серьезно қабылдамаса, онда мемлекеттік органның жаңағы істейтін амалы қалмайды. Сондықтан мен ойлаймын, халық конституциямыздың құжат болып қалыптасуына да бірден бір үлес қосатында халық, бірден бір сол конституцияның ішінде көрсетілген биліктің бастар көзінде бірден бір халық болатын болса, ал соны да осы конституциямызды одан әрмен жаңағы мықты құжат болуына қалыптасуында мемлекеттің де мемлекет болып қалыптасуына үлес қосатын халық, оны бөліп жарып айтуға болмайды. Сондықтан
барлығымыздың да бұған жаңағы көз қарасымыз оң болуы керек, барлығымыз да бұған жаңағы немізді жақсы қабылдауымыз керек, конституциямызды ондағы көрсетілген жаңағы нелерді орындауымыз керек, талаптарды орындауымыз керек, карантиндік талаптарды орындауымыз керек, маска тағын деп мемлекет тұрғын айтса, жаңағы билік айтса, маска тағуымыз керек, біз сол ненің ырғына қарай көшуіміз керек жаңағындай, одан жаңағы не шығарып, басқа бір саяси ойларды іздеп, жаңағы кері қарт түсінікті қалыптастырмауымызды қажет емес деп ойлаймын. Жалпы отан отбасынан басталады. Иә. Баланың кішкентайынан осылай тәрбиелесе, ол да жақсы жаққа өзгеріп, заңды қадірлеп, заңды құрметтеп, жауапкершілік артады дейсіз ғой. Иә. Айтады ғой жаңағы, бірінші білім емес, ең алдымен тәртіп керек дейді. Сондықтан алдымен тәртіпті болсақ қана, білімді де жаңағы басқадағы нені де меңгеретініміз ол сөзсіз. Ол өзінің келуі мүмкін. Енді осы орайда жалпы заңды құрметтеу құқықтарын білу қаншалықты маңызды және біздің елдің азаматтарының құқықтық сауаттылығы жалпы қандай деңгейде деп ойлайсыз, өз пікіріңіз? Қазіргі құқықтық сауаттылық тақырыбында қазір кез келген тұрғын, кез келген жерлес өте сауатты. Оны мына мемлекеттік жаңағы реформалардың болуы кезінде байқауымызға болады. Мысалға 42500 теңге төлем тағайындалған уақытта барлық осы қаншама тұрғын, қаншама жерлестеріміз сол 42500 теңгені алу бойынша өтінім берді. Одан қала берді жаңа ЕГОВ электронды порталына тіркеліп өзінің құжаттарын алу, 42500 өтінімге жаңа өтінім тастау, оны алу, ол өтінімнен бас тартылса мемлекеттік органдарға жүгіну, неге маған ол төлем тағайындалмайды, немесе жаңағы мемлекеттік органдардың жұмысына деген халықтың көңілінің толмауы, оны мына әлеуметтік желілер арқылы жеткізу, осындай жерде осындай мәселе бір әкімдік қарай алмай жатыр деген секілді, және немесе менің құқығым бұзылды, менің құқығым тапталып жатыр деп жаңалықтарға шығуы, жаңағыдай журналистерді шақырып мәселесінің көтеруі, салыстырып қарайтын болсақ, осыдан бір 5 жыл 10 жылмен салыстырып қарайтын болсақ, қазіргі халық өте сауатты. Қазіргі халық өзінің құқығын біледі, өзіне берілген жаңа алдына өзінің сәйкес міндетін, өзіне қойылған талабын біледі. Сондықтан сауатсыз деп айта алмаймыз, сауатты. Бірақ біз тек қана өзімізге қажеттіні ғана білеміз. Өзіміздің немізге қажетті сауаттылықты ғана білеміз де, ал мынау жаңағы мемлекеттік саясатындағы болатын, немесе одан қалай бір жаңа мемлекеттік тілге қатысты құқықтардың тапталуы, мына жарнамаларда қазақ тіліндегі жаңағы әріптердің түсіп қалуына, сондай егер жағдай болатын болса, кез келген тұрғын барып оны айтпайды. Мына жерде осындай қате болып тұр, немесе жаңа мемлекеттік органның сыртында ту жыртылып қалса, кез келген тұрғын барып айтпайды, мына ту жыртылып тұр, бұл менің құқығым тапталып жатыр, бұл менің мемлекетімнің туы деп айтпайды. Ол бір жаңағы бес адамның екеуі ғана айтар, үшеуі қой бұған менің қатысым жоқ деп өтіп менің басыма бұл мәселе болады дейсіз. Иә, менің басыма бұл мәселе болады. Сондықтан мен айтар едім, егер мемлекетке қатысты біздің мемлекеттік рәміздеріміз тапталып жатса, мемлекеттік тілдеріміз жаңағы әріптеріміздің түсіп қалуы, мемлекеттік тілдің деңгейі басқа тілдермен салыстырғанда түсіп қалуы орнына жатырса, онда кез келген тұрғын барып айтуы керек. Оны біз өзімізге оны міндет қылып айтуымыз керек. Егер сіз сөйтіп айтпай өтіп кетсеңіз, мысалы сол жерде бір ту жыртылып тұр деп айтатын болсақ, сіз қой бұған менің қатысым жоқ деп өтіп кетсеңіз, одан кейінгі тұрғында өтіп кетуі мүмкін. Ол жерде уже біздің мемлекеттік рәміздеріміздің жаңағы құқығының тапталғандығын байқалып тұр. Сондықтан мен айтар едім, барлығымыз егер осы мемлекетке қатысты, қоғамға қатысты мәселелер болатын болса, онда бірінші кезекке соның құқығының тапталмауына қызмет етуіміз керек, одан кейін барып өзіміздің жеке басымыздың құқығын қорғауымыз керек. Түсінікті. Енді Наурызбек, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келіп осы ата заңымыз туралы әдемі сұхбат бергеніңізге сізге көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз. Енді сұхбат соңында бүгінгі сұхбаттың 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін, қорытындысын жасап, өзіңіздің бір жүрек жарды тілегіңіз болса, мархабат. Енді құрметті жерлестер, құрметті маңғыстаулықтар, 30 тамыз ата заң күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Біз бұл ата заңымызды көптеген құжаттардың қатарына қоспауымыз керек. Бұл біздің ерекше маңызды құжаттарымыздың бірі. Ата заңымызды қадірлеуіміз керек, қастерлеуіміз керек. Мемлекетіміздің ұлт болып қалыптасуына бірден бір септігін тигізіп тұрған құралдың бірі болғаннан кейін біз бұл мерекені ерекше тойлауымыз керек. Үйіміздегі бала шағамызға, отбасымызға осы мереке күні, осы мерекенің құндылығын түсіндіруден бастайық. Одан қалай берді айналамыздағы дос
жарандарымызға, құрбы-құрдастарымызда бұл күн тек қана өтіп кететін жаңағы демалыстық, мерекелік демалыс деп қабылдамай, ерекше мереке екен, оны ұғындырып, қазірден бастап соны үйрететін болсақ, онда біздің ұлт болып қалыптасуымызға, мемлекет болып қалыптасуына өзінің септігін тигізеді. Мен жастарды біздің қатарымызға қосылуға, мемлекетіміздің ел болып қалыптасуына септігін тигізуге, жастық жігерлерін жақсы іске жұмсауға шақырамын. Бүгінгі бағдарламаға қонақ қылып шақырғандарыңызға сіздерге үлкен алғыс айтамыз. Төл арнаның 50 жылдық мерекесі де құтты болсын. Сіздердің қазіргі пандемиядан тезірек арылып, бұрынғы өмірімізге қайта оралуды жазсын. Мемлекетіміз одан әрмен жаңағы ерекше мәңгілік ел болып қалыптасуына біз септігін тигізейік. Рахмет, мереке тағы да құтты болсын. Құрметті көрермен, даңқты бабамыз Бауыржан Момышұлы айтқандай, тәртіпке бағынған құл болмайды. Әр күніміз шуақты, еліміз қуатты болсын. Келесі эфирде дидарласқанша.